Дәріс 14. Толтырмалау кешендерінің жұмыс істеу түрлері. Дәріс жоспары. 1. Толтырмалау кешенінің Б түрі. 2. Толтырмалау кешенінің В түрі. 3. Толтырмалау кешенінің В түрі. Толтырмалау кешенінің В түрі. Алғашқы сабақта толтырманы дайырлайтын толтырмалау кешендерінің 4 түрін анықтады. Олар А, Б, В және Г түрлері. А түрін оқып біліп алдық. Бүгінгі сабақта келесі 3 түрмен танысамыз. Яғни Б, В және Г түрімен. Осы типтегі кешендер жоғарыда сипатталғандардан қосымша технологиялық желісінің күрделі тұтқырды дайындау желісінің болуымен ерекшеленеді. Ол материал қоймасынан олар жиі металлургиялық шлак болып табылатын, пайдаланылатын шанаптың өршілеуішімен және дерменімен сондай ақ оларды қосатын көліктік коммуникациялардан таспалы конвейерлер тұрады. Күрделі тұтқыр компоненттерінің қоймасының құрылмасы жоғарыда сипатталған толтырғыш құрылмасының айырмашылығы жоқ. Дермен түрі ондағы ұсақталатын материалдың қасиеттеріне сондай ақ күрделі тұтқыр компоненттің тиімді іске қосу үшін қажетті сақтау дәрежесіне тәуелді. Оңай сақталатын материалдар үшін қысқа шарлы дермендер, ал қиын сақталатын және ұнтақтаудың жоғары дәрежесі қажет болған жағдайда ұзындығы 12-15 метр құбыр дермені пайдаланады. Әдетте күрделі тұтқыр компоненттердің дымқыл сақтауын қолданады. Бұл дерменге суды беру үшін арнайы құрылғы желісі талап етеді. Дерменде ұсақталған өнім цементпен және толтырғышпен араластырылатын араластырғышқа түседі. Араластыру үдерісінде цементтің қойма ұзын белсенді компоненттерінің қоспасынан тұратын күрделі тұтқыр алады. Толтырмалау қоспасының дерменге дайындау әдісіне байланысты күрделі тұтқыр құрайтын екі немесе одан да көп компоненттер берілуі мүмкін. Бұл жағдайда бір уақытта ұсақтай отырып оларды араластыруды жүргізеді және араластырғышқа дайын тұтқыр түседі. Б үлгісіндегі толтырмалау кешендер Норильск тау-кен металлургия комбинатында, Гай кен байыту комбинатында және солтүстік Орал бокситті кенішінде қолданады. Толтырмалау кешенінің В түрі. А үлгідегі кешеннен ол толтырғыштың әр түрлі техникалық шешімдер желісімен ерекшеленеді. Бұл жағдайда кешенде қойма және тұтыну бағы жоқ. Қалдық қойыртпақ байыту фабрикасының құбырымен қойланатын және жіктелетін толтырма кешеніне түседі. Осы мақсаттар үшін гидроциклондар ең жиі пайдаланылады. Құрамында 60-70 қаттылығы бар құмдық бөлігін толтырма қоспасын дайындау үшін араластырғыштарға жібереді. Гидроциклондарда жететін қалдықтардың сусыздану дәрежесі көбінесе жеткіліксіз болатынан айта кету керек. Олардың негізінде дайындалған толтырмалар қоспасы толтырма сілемінің физика-механикалық қасиеттеріне теріс әсер ететін судың артық мөлшерін құрайды. Бұл жағдайда екі сатылы сусыздандыруды қолданады. Бірінші саты гидроциклондарда сусыздандыру, екіншісі радиалды қойландырғыштардың және басқа гидроциклондарында вакуум фильтрлер көмегімен сусыздандыру. Осының нәтижесінде алынатын өнім 10-20% ылғалдылыққа ие. Толтырғыш желісін гидроциклондардан кейін орнатылатын қойыртпақтың тығыздығын бақылау датчиктерімен жабдықтайды. Қоймалық және тұтыну сыйымдылығының болмауы араластырғышқа түсетін материалды мөлшерлеуді айтарлықтай қиындатады. Ол кен байыту фабрикасының және қатты фазаның гранулометриялық құрамынан түскен бастапқы қойыртпақ тығыздығына тәуелді. Толтырмалау кешенінің Г түрі. Толтырма кешенінің тәсімі жоғарыда сипатталған технологиялық желіні қамтиды.
Бұл жағдайда су дайындалған толтырма қоспасының суының артық болуына әкелетін араластырғышқа диірмендегі тұтқырдың қойтпағымен және толтырғышпен келіп түсетін атап кету керек. Г үлгісіндегі ішінара тәсім ГАИ тау-кен байыту комбинатының жаңа толтырма кешенінде іске асырылған. Мұнда толтырғыштың екі технологиялық желілері бар. Үйінді жыныстарын ұсақтауы мен сұрыптауын қамтитын қиыршық тасты беру желісі және ағымдағы қалдықтарды беру желісі. Байытудың ағымдағы қалдықтары мен құрғақ қиыршық тасты толтырғыш ретінде пайдалануы толтырма қоспасындағы судың есептік санын тіпті күрделі тұтқырды дымқыл ұнтақтау арқылы дайындау кезінде де қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Толтырмалау кешендерінің қаралған түрлері пайдаланылатын тұтқыр мен толтырғыштың түріне тәуелді түбегейлі айырмашылықтары болады. Түрлерінің өзіндік артықшылықтары мен кемшіліктері болады. Дайын тұтқырды пайдалану осы технологиялық желіні салуға арналған аз шығынды, ең аз пайдалану шығындарын және қызмет көрсету қарапайымдылығын сипаттайды. Алайда цементтің тапшы материал және тұтқырдың бұл түріне кенді толтырма мен өндірудің көлемінің ұлғаюын ұстап тұратын кен ауқымда бағдарлау факторы болып табылатын ескеру қажет. Күрделі тұтқырды пайдалану жоғары күрделі және тұтымдық шығындарды талап етеді. Алайда бұл жағдайда белсенділігі төмен жергілікті материалдарды пайдалануға болады. Ал тұтқырдың құны цементті пайдалануға қарағанда қатайғыш толтырманың бір текше метрін жалпы құнынан аз көрсетіледі. Оларды толтырма кешендерінде байытудың гидротасымалдауы мен ағымдағы қалдықтардың толтырғыш ретінде қолдану бұл технологиялық желінің пайдалануы мен құрылысы бойынша неғұрлым қарапайым және үнемді шешім қабылдауға мүмкіндік береді. Алайда жағымсыз жақтары да бар. Тек жұқа түйірлерінің толтырғышы ретінде пайдалану 1 мм-ден кем толтырмалау сілемінің белгілі бір беріктігі үшін тұтқырдың жоғары шығынын талап етеді. Толтырмалау жұмыстары үшін құнды бөлшектерінің қалдықтарын пайдалану қалдықтар қоймасының жағажайының жоспарлы жуын жүргізуге мүмкіндік бермейді және бұл оларды пайдалануды қиындатады. Қалдықтар пайдалы компоненттердің елеулі санын құрауы мүмкін. Назар аударғандарыңызға рахмет.